Ит төресі тазы. Осындай атаумен Тасқал ауданында тазылар көреме сайысы ұйымдастырылды. Дәстүрлі шараға облыс орталығы мен аудандардан 35 таза келінген. Шымкент қаласынан арнай келген сарапшы салпан құлақтардың төр тұлғасына тазалығына баға берді. Аудандық әкімдікпен қансонар қауымдастығының ұйытқы болуымен өткен көреме туралы арна тілшісі Гүлден Аюпова айтып береді. Құмайтазы қазақ халқының асыл қазыналарының бірі ертеректе ит төресінің құнын 47 байталға теңеген. Қансонарда тазысын ертіп аңға салған көшпенділер тұтас бір ауылды асыраған деген деректер де бар. Өңірде қазір саятшылық өнермен 50-ден астам адам айналысады. Солардың бірі Нұрланғали Қайыров. Оның айтуынша қазақтың құмайтазысы алғырлығымен жүйріктігімен ерекшеленеді. Сағатына 80 шақырымды артта қалдырады. Барынша жүйрік тұқымдарменен бір-бірімен стандартқа келетін тұқымдарды әрі жұмыс қабілеті өте жоғары тұқымдарды осылай қосуға тырысам. Оңтүстік жақтың жаңа Шымкенттен келген тазы, бұл негізінен қоян, түлкі, сол әрі кеткенде қорқау қасқыр алып жүрген тұқымдар ғой. Енді бұл негізінен топпен түссе қасқырды алады. Оңтүстік жақтың жаңа шығыс жақтың тазылары ғой, біздің батыстан негізінен жарғақ құлақтар болған. Жарғақ құлақтар қазір деген өте сирек, жойылып кету сатысында тұр деп айтуға болады. Бірақ онда жігіттер ұстап қазір көбейтіп жатыр. Дәстүрлі көрмеде сарапшы әуелі салпан құлақтардың дене тұрқын өлшеді. Тұқымның асылдығына сәйкестігін тексерді. Там на сегодняшний день. Қазақы тазылардың тіс тырнағын, аяқ сүйектерін байқадық. Артқы аяқтарының бұлшықеттері өте жақсы дамыған болуы керек. Сүйек қаңқаларының дұрыс жетілуі тазының ширақ қозғалуына мүмкіндік береді. Тазалардың қанының тазалығына да баса назар аударамыз. Көрмеге әкелінген тазылар шашақ құлақты. Десек те бет бейнесі стандартқа сәйкес келмейтін иттері бар. Мұндай көрмеге алғаш қатыстырылған лашын 9 айлық тазылар арасында үздік деп танылды. Стандартқа сай, таза қанды құмай тазының биіктігі 75 сантиметрден аспауы тиіс. Құлақтың шашағы төгілген, беті жіңішке келеді. Бұдан бөлек, төсі шынтаққа дейін кең болу керек. Кейін тазылардың жас ерекшелігі бойынша ептілігі сыналды. Құмай тазына қазақ жеті қазынаның біріне санаған. Ұлттық құндылығымызды сақтап қалу үшін оны қазақы ит тұқымы ретінде халықаралық деңгейде мойындату керек. Ол үшін қазақы тазылар санын мыңға жеткізіп арнайы реестрге тіркеу қажет дейді көрмеге қатысушылар. Бүгінде ресейліктердің мұндай шараларға деген қызығушылығы ерекше. Заводчик таз, держу таз. Менде тазы өсірумен айналысамын. Тазына сіздің өңірден сатып алған едім. Өз облысымызда өтетін көрмелерге қатысамыз. Далалық сынақта диплом алды. Құмай тазының бітімі бөлек, ерекшелігі көп. Көрме болатынын естіп мұнда жақсыны көріп үйренуге келдім. Облыста бүгінде 180-ге тарта тазы бар. Көрме мақсаты қазақы ит тұқымын баптайтын адамдардың басын қосып асылдандыруға ден қою. Болашақта тазылардың сапасын арттыруға өте қажет шара. Сарапшылар баға беріп кеткен тазылардың ары қарай негізі арнайы мамандар арқылы, солардың кеңес беру арқылы бір-біріне қосып, асыл тұқымды тазыларды осының ішінен іріктеп шыққан, солардан ғана тұқым алып, сол жалғасқан тұқымды ары қарай негізі өрбіту керек. Оның енді аңалу сапасы жойылмау керек. Тазын ешқашан да енді ол үйде өсіретін ит емес, жасыратын жоқ. Содан кейін өзіне сай экстерьер дейді, ол әдемілігі бар, түр тұлғасы, сымбаты, соның бәрі стандартқа сай сақталуға тиіс. Сайысқа түскен 35 аңшы иттің 15-і таза қанды құмай тазы екендігі анықталды. Оралдық Өмірболат Дараков, Әли Төлеуовтің, Салауат Қажғалиевтің, Қаратөбе Зеленов ауданынан Азамат Асемов пен Жұмағазиев Арсеннің тазысы үздік атанып диплом кубоктармен марапатталды. Қансонар қауымдастығы алдағы уақытта аймақтық тазылар көрмесін облыс орталығында ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.